Ein Volk, ein Reich, ein Führer. Бір дін, бір ұлт, бір елбасы. Бұл фашистік Германия ұлтшылдары басқарған партияның идеологиялық негізі болды. Бұл сөздер таныс емес пе? Әрине таныс. Бір ел, бір елбасы. Бұдан да қызығын айтайын. Елбасы деген сөзді немісшеге аударсаңыз, фюрер болып шыға келеді. Ал үшінші рейхтің негізгі ұраны 1000 жылдық Германия болған. Қазақшасы мәңгілік ел. Қалайша фашистік Германия ұлтшылдарының ұраны тәуелсіз Қазақстанның идеологиясына айналды деп ойлайсыз? Себебі ел басқарудың диктатуралық, тоталитарлық жүйесі қазіргі билігімізге дейін әлдеқашан қалыптасқан. Ал қазіргі ел билігі сол әдістерді қолданушылар ғана. Фашизмнің негізгі алғы шарты өз ұлтыңды өзге ұлттан биік санау. Мысалға, Қазақстандағы орыстар тәуелсіздіктің 30 жылында